Екінші сыныптың 3-ші тоқсан бойынша жиынтық бағалау тапсырмалары. Біріншісін қарайық. Бұл жерде геометриялық фигуралар және олардың өзара орналасуы деген бөлім екен. Бірінші тапсырмада 10 түрлі фигура берген және айтады, осы фигураларға мұқият қарап, фигуралардың атауының тұсына мына жерге сәйкес нөмірлерін жаз дейді. Яғни бізге шаршы мен тіктөртбұрышты білу керек. Енді қараймыз. Шаршы дегеніміз 4 қабырғасы тең фигураны айтамыз, яғни квадрат қой. Яғни біз көріп тұрмыз, бірінші фигура бұл шаршы екен. Екінші фигура бұл да төртбұрыш. Бірақ біз қарап тұрмыз, оның бірде 2 қабырғасы бар, бұл ені, және оның тағы 2 қабырғасы бірде, ол ұзындығы. Яғни бұндай фигураны біз тік төртбұрыш деп атайды екенбіз. Ол бізде мынау 2-ді мына жерге жазып қояйық. Енді мынау 3 бұрыш, мынау да бізге жарамайды. Ал 5-ші фигура біз көріп тұрмыз, бұл шаршы. 6-шы фигурада шаршы. 7 ромб, мынау 6 бұрыш, мынау параллелограмм, ал мынау бізге келетін тік төртбұрыш екен. Сонда бізде 1, 5, 6 бұл шаршы болды, ал 2 мен 10 бұл тік төртбұрыш. Тапсырмада бізге сызу құралдарын пайдалану керек, яғни бізге сызғыш керек болады екен. Бізге айтады, қағаздың ортасына дейді тігінен орналасқан ұзындығы 3 см кесінді сыз дейді. Мына мысалы қағаз дәптерлеріңіздің ортасына қоямыз да, тігінен деп тұр ғой, міне 0-ден 3-ке дейін осындай 3 см кесінді сыздық. Енді айтады, осы кесіндінің сол жағына кез келген төртбұрыш сал дейді. Мына оң жағы болса, мынау сол жағы болады. Сол жағына біз кез келген бір төртбұрыш салайық. Одан кейін бұл екінші тапсырма екен, кез келген төртбұрышты салдық. Сосын айтады, кесіндінің оң жағына дейді, яғни мына жаққа кез келген үшбұрыш сал дейді. Үшбұрыш салайық. Өлшемдері берілмеген, сондықтан кез келген өлшемде өзімізге ыңғайлы етіп сала береміз. Ары қарай 4-ші тапсырмада айтады, сол жақ төменгі бұрышқа көлденеңнен түзу сызық сыз дейді. Мына жерге сол жағы төменгі бұрышқа көлденең деп былай сызық болады, түзу сызық сыздық. Және соңғы тапсырмада айтады, оң жақ жоғары бұрышқа шаршы сал дейді. Оң жақ дегеніміз мынау ғой, оң жақ жоғары бұрышқа не саламыз? Шаршы. Яғни шаршының қабырғалар бәрі бірдей болу керек. Ол 2 см-ден болсын. Мына жақ оң жағы 2 см болды. Мына жағында 2 см. Енді қалғанын осымен бірдей теңестіріп сала саламыз. Осымен тапсырмалар аяқталды. Келесі БЖБ көбейту және бөлу есептер бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Бірінші тапсырмада айтады, 3, 9, 27 сандары берілген. Осы 3 санды пайдаланып, біздің астына 4 теңдік құрастырып жазуымыз керек. Біз бірінші жазайық. 3-ті 9-ға көбейтсек 27 ғой. Екінші теңдікке орындарын ауыстырайық. 9-ға 3-ті көбейтсек де 27. Ал енді үшіншіге 27-ні 3-ке бөлсек 9, және де 27-ні 9-ға бөлсек 3. 4 теңдік жаздық. Келесі тапсырмада айтады, белгісіз сандарды тап дейді. Яғни 4-ге қандай санды көбейтсек 16 шығады. Яғни көбейту кестесін жатқа білу керек. Біз білеміз, 4-ге 4-ті көбейтсек 16 шығады. Келесі тапсырмада айтады, 2 таңбалы санды 4-ге бөлгенде 5 шығады дейді. Кері амалмен орындасақ болады. Біз білеміз, 5-ге 4-ті көбейткенде 20 еді. Және соңғы тапсырма, 21-ді қандай санға бөлгенде 3 шығады. Біз білеміз, 7. Және соңғы тапсырмада айтады, әже 12 самсаны әр немересіне 3 самсадан тең бөліп берді. Әжейдің қанша немересі бар дейді. Біз не істейміз? 12-ні 3-ге бөлеміз. Көбейту кестесін жатқа білетіндер біледі. 12-ні 3-ге бөлсек 4. Яғни әженің 4 немересі бар екен. Келесі БЖБ санды және әріпті өрнектер. Теңдеулер есептер бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Бірінші тапсырмада айтады, x-ті 40 деп алып дейді. Мына өрнекті табу керек. Яғни x бөлу 5 қосу 86 деп тұр. Демек не жазамыз? X-тің орнына 40 деп жазыңдар деді ғой. Демек 40 бөлу 5 қосу 86 тең 40-ты 5-ке бөлсек біз білеміз. Ол 8. 8-ге 86-ны қоссақ қанша болады?
94 болады екен. Келесі тапсырма. Теңдеуді шешу керек, яғни 2 көбейту x тең 18. X-ті табу үшін біз 18-ті 2-ге бөлеміз. Сонда жауабы x тең 9. Түсіндіге. Келесі. Математика пәнінен өтетін олимпиадаға қатысу үшін Астана қаласынан 24 ұл бала және олардың 3 есе кем қыз бала келді дейді. Бірінші ұл бала саны 24. Қыздардікі 3 есе кем десе 24-ті 3-ге бөлеміз. Сонда 8 қыз келген. Яғни олимпиадаға барлығы неше оқушы келді? Барлығын табу үшін ұлдар саны мен қыздар санын қосамыз, сонда 32 шығады екен. Және соңғы ТЖБ бұл математикадан 3-ші тоқсанға арналған 2-ші сыныптың жиынтық бағалы тапсырмалары. Енді бүйтеді. Бірінші бұрыштардың түрлерін анықта дейді. Тік бұрыш, сүйір бұрыш, доғал бұрыш. Бірінші тұрған 90 градустан төмен, бұл біз білеміз, бұл тік бұрыш болады. Ал 90 градустан жоғары жатқан бұрыштар бұл доғал бұрыштар болады екен. Ал тұп-тура тіп-тік болып 90 градус болып тұратын бұрыштар бұлар тік бұрыштар деп аталады екен. Келесі бітеді. Қосындыны көбейтінді түрінде жаз дейді. 4-ті неше рет қосып тұр? 1, 2, 3, 4, 5 рет. Яғни бір жазсақ бар. 4 көбейту 5 тең 20. Яғни біз 4-ті неше рет қайталанып тұр? Сол санды санаймыз. Яғни ол 5 рет жазылып тұр. Демек 4-ке 5-ті көбейтсек 20 болады екен. Егер қоссақ та осы сан шығар еді. Ал енді мына жерде к көбейту 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Яғни 7 к болады екен. Келесі есепте y азайту 46 қосу 24 жақшаның ішінде тең 90 дейді. Бірінші амал ол жақша. Яғни өзін жазып алайық. Y азайту 46-ға 24-ті қоссақ біз білеміз 0, 7, 70 болады екен. Енді осындай теңдеулерді қалай шығарамыз? Мына y-дің өзін жазамыз. Теңнен кейінгі тұрған санды көшіреміз де, мына санды 90-ның жанына қарама-қайшы таңбамен өткіземіз. Яғни минус 70 ол қосу 70 болып өтеді екен. 70-ге 90-ды қоссақ 160. Есеп шықты. Ары қарай егер тексеретін болса былай жазамыз. 160 азайту мына 46-ға 24-ті қосқанда қанша болды? 70 болды, тең 90. 90-90-ға тең. Келесі былай дейді. 2 бала шаңғымен серуенге шықты. Бірінші бала 4 километр, ал екіншісі одан 12 километр жол жүрді дейді. Бірінші бала демек 4 километр жол жүрсе, екінші бала 12 километр артық жүрсе, 4-ке 12 қоссақ 16 километр болады. Ары қарай екіншісіне қарағанда бірінші бала мынаған қарағанда дейді, мына бала неше есе кем жол жүрді дейді. Яғни оны білу үшін біз 16-ны 4-ке бөлейік. Сонда 4 екен. Жауабы 4 есе кем жол жүрді.